Ассалаумағалейкум, құрметті телекөрермендер. Бұл үшінші мегаполис бағдарламасы. Біз қазір Шымкент қаласының Жеңіс саябағында орын тепкен облыстық тарихи өлкетану музейіне қарасты ерлік мұражайына келдік. Мұнда келудегі негізгі мақсатымыз тарихтың тереңінен сыр шертетін осы бір мекеменің бүгінгі атқарып жатқан жұмыстарымен, тыныс тіршілігімен толығырақ танысу. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың қолдауымен 2004 жылы мәдени мұра мемлекеттік бағдарламасы қабылданған болатын. Осы бағдарлама аясында облысымызда мәдени мұрамызды жинақтау, сақтау, зерттеу мақсатында ерлік мұражайы 2012 жылдың 90 айында ашылды. Біздің музейіміз 4 зал бір галереядан тұрады. Бірінші залымыз Ұлы Отан соғысы ардагерлеріне арналған, яғни Ұлы Отан соғысындағы біздің батырларымыздың, оңтүстік қазақстандық батырлардың, кеңес одағы батырларының фотосуреттері, құжаттары және де құнды жәдігерлері біздің бірінші залымызда сақталған. Екінші залымыз тылдағы тауқыметті тартқан тыл ардагерлеріне арналған. Сондай ақ үшінші залымыз Ұлы Отан соғысы жылдарындағы этнографиялық зал. Төртінші залымыз 1979-1989 жылдар аралығында өткен Ауған соғысы ардагерлерінің ерлігінен паш етіп тұр. Және де бесінші залымыз көркем сурет галереясынан тұрады. Шымкент қаласындағы Жеңіс саябағының ішінен орын тепкен бұл мұражайдың маңызы ерекше. Себебі ерлік ең басты аманаттардың бірі, ерлік ең негізгі құндылықтардың бірегейі. Қаншама ғасырлар бойы ата бабаларымыз ерліктің және елдіктің небір үлгілері мен өнегелерін көрсетті. Күні кешегі Ұлы Отан соғысында да Қазақстаннан аттанған жастар айрықша көзге түсті. Бұл біздің бірінші бөлмеміз соғыс залы деп аталады. Бұл бөлмеде Ұлы Отан соғыс ардагерлеріне, кеңес одағының батырларына арналған бөлмеміз. Бұл біздің 1941 жылы 20 маусым күні осы біздің канцелярлық келісім шарты бұзып, Гитлер ксро халқына соғыс жариялайды. Ол күні сол соғысты ең бірінші болып қарсы алғандар Брест қамалы. Осы біздің майданның шығыс жағында жауынгерлік қызмет етіп жүрген Қазақстанның 2000-ден жауынгерлері әскери борышын өтеудегі 1941 жылы шілде айында елге оралу керек еді. Бірақ олардың бұл жоспары күл талқан болып, осы соғысқа аттанады. Солардың бірі Т-38 танкының жүргізуші механигі Жарменов және Леонтьев Брест қамалының қорғауға қатысы және кеңес одағының батыры Брест қамалының құрметті азаматы Свинарчук. Бұл жерде Брест қамалы бұл біздің бірінші кешенімізде «Я умираю, прощай, но не сдаюсь» деген плакаттар және «За родину мать» және Брест қамалының сол кездегі сыртқы бейнеленген. Бұл жердегі Әлжановтың наградалары, Светковтың наградалары және де фляшка және Ржев түбіндегі ерлікпен қаза тапқан Шыныбаевтың катюлек капсуласы. Бұл капсулада соғысқа қатысқан жауынгерлердің аты жөні жазылып, қай жерде дүние келген жазылады. Егер жауынгер қаза тапқан жағдайда осы капсула арқылы оның елді мекенін аты жөнін біліп отырған. Мұражайдың ғимараты шағын болғанымен экспонаттарға өте бай екен. Әсіресе оңтүстік өлкесінен соғысқа аттанған батырларға қатысты жәдігерлер мейілінше молынан жинақталған. Аты жөндері, куәліктері, майдан даласында алған медальдары, құжаттары, суреттері бәрі де осы жерден табылады. Біздің екінші осы Қазақстан Республикасының жауынгерлерінің өте атағы шыққан Москва түбінде шайқас. Бұл Москва түбінде шайқаста осы біздің республикамызда құрылған 316 атқыстар дивизиясының өте ерлігі табылды. Ол дивизияны біздің атақты даңқты қолбасшымыз Бауыржан Момышұлы бастаған. Олдан кейін осы олардың қорғау шебі Москва түбіндегі Волокамск тас жолын қорғау болатын. Олар өздерінің тапсырмаларын өте орындап, одан кейін Дубовск жақтағы 18 танкіні біздің танк жарғыштар 18, олардың атағы 28 панфиловшы деп ат кеткен 18 танкіні жарылып өте соғыста айбынды алған. Бұл екінші Мәскеу түбінде шайқастағы кешенімізде кеңес одағының батыры генерал-майор Панфиловтың суреті бейнеленген.
Ұлтымыздың намыстуына, рух сардарына айналған халық батыры жауынгер жазушы Бауыржан Момышұлының мынадай сөзі бар. Мені батыр деп жүрсіңдер ғой, менен 10 есе, 100 есе батыр боздақтар, небір бозым жігіттер соғыста, майдан даласында құрбан болды, шейіт кетті. Ер намысы, ел намысы, жігіттердің көбі атасының күшін, анасының сүтін ақтап, елінің даңқын, намысын биікке көтерді. Халқымның, ұлтымның, елімнің намысына дақ түсірмеймін деп шайқасты. Ар мен намыс бізді алға бастады, адамгершілік пен адалдық темір қазығымыз болды деген. Келесі кесеңімізде біздің осы 70 жылдыққа орай Георгиевский лента жеңіс лентасы болып өзгертілді. Біздің айтып сөз жетпейтін Бауыржан Момышұлы, Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы, ол кісі өзінің ерлігімен Панфиловшылар дивизиясының 19 Талғар полкының штабының бірінші қатарынан 11-ші Трефилов, екінші қатарда сол жақтан 3-ші Кеңес одағының батыры Бауыржан Момышұлы. Және де осы біздің Бауыржан Момышұлы тірі кезінде Кеңес одағы батыры атағы берілмеген. Ол кісі дүние салғаннан кейін Қазақстанның Компартиясының бірінші хатшысы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Бауыржан Момышұлының ұлы Бақытжан Момышұлының әкесінің Кеңес одағының батыры атағы марапатын тапсыруда 11 желтоқсан 1990 жылы. Оңтүстікте майдан даласына аттанған батырлардың бірегейі бұл Сабыр Рахымов. Қазақтан шыққан тұңғыш генерал жайлы құнды деректер мен мәліметтерді де осы жерден табуға болады. Сабыр Рахымов, Кеңес одағының батыры, генерал-майор. 1902 жылы Оңтүстік Қазақстан облысы Қазығұрт ауданы Көкібелі ауылында дүниеге келген. Осы жерде 5 жасында әкесінен айырылып, анасы нағашылардың ауылына барып, сол елді мекенде соғыс шебіне аттанған. Сабыр Омарұлы Рахымов соғыс кезінде темір генерал деген атақ алған. Көптеген соғыстарда Польша, Румынияны азат етуге қатысқан, бастаған жауынгер. Ерлік музейінің негізгі құндылықтары Ұлы Отан соғысы, тыл, ауған соғысы ардагерлерін, ерліктерін, елдіктерін зерттеу, жинақтау және де келешек ұрпаққа насихаттау болып табылады. Қазіргі таңда мұражайымызда 3,5 мыңға жуық жәдігер жинақталған. Былтырғы 2016 жылдың өзінде музейге жалпы келушілердің саны 11586 адамды құраса, сол келушілерге 480-нен астам, яғни 500-ге жуық экскурсиялар жүргізілді. Және де 74 лекциялар оқып, 12 онлайн сабақ өтіліп, 27 түрлі көпшілік іс-шаралар ұйымдастырылып, патриоттықты, отан сүйгіштікті насихаттау мақсатына түрлі ауқымды іс-шаралар өткізілді. Келесі кешенде осы соғыс кезінде көптеген зауыт фабрикалар Оңтүстік Қазақстан облысына көшіріліп әпкелді. Солардың бірі Шымкент Қорғазын мыс зауыты. Бұл соғыстағы 10 оқтың 7 оғы осы Шымкенттегі Қорғазын мыс зауытында жасалып отырған. Бұл жердегі «Больше металл, больше оружие» деген ұран қылып, осы ұранмен соғысқа көптеген көмек көрсеткен. Сол Шымкент Қорғаз мыс зауытында жұмыс атқарған Магуазы Рахымбергенов және де Әшіров. Қатал соғыс жылдарында тыл еңбеккерлерінің де атқарған жұмыстары орасан көп болды. Сол кезеңдерде майдан даласында пайдаланылған заттар да, қазақ отбасылары күнделікті тұрмысында пайдаланған заттар да осы мұражайдан орын тепкен. Біздің келесі кешеңіміздегі мед бөлмеміз. Бұл мед бөлмеде біздің жауынгерлеріміз жарақат алып, сол бейнеленгенде жарақаттарын таңу, олардың оқ дәрілерін алып, мақсатында пайдаланған, сол кезде пайдаланған керует және де жастық олардың тумбалары. Мынау кешеңімізде біздің 1941-45 жыл аралығындағы үйдің сыртқы көрінісі. Бұл үйдің сыртқы көрініштің шатыры екі мезгілден тұрған көктем, күз. Көктемде бұл балшықтың үстінен балшық төсеп отырған, күзде тұз сеуіп отырған. Және де біздің Қазақстан Республикасында ғана өсетін шөп, дермене шөбі өте пайдалы. Жөтелге, қазақтар жөтелге көптеген дәрі-дәрмек ретінде пайдаланады. Қол иірмені тостақтар және де май шамдар.
Осы соғыс кезінде жауынгерлер өзінің үйлерімен хат алмасып отырған. Ол хат екі түрлі болып отырған, қаралы және ақ. Ақ хатта олардың аман саулығы, олардың қай жерде жауынгерлік борышын өтеп жүргендері айтылса, қаралы хат өте мұңды хат болып есептелген, ол жауынгердің қаза тапқанын айтылып отырылған. Сол ауылдың ішкі көрінісіндегі хат алмасу панорамасы. Мұражайдың үшінші залы бұл этнография залы. Сол кездегі қарапайым тіршіліктен сыр шертеді. Біздің үшінші залымыз этнографиялық зал болып атала. Бұл залда өзі зарығып күтіп отқан ананың бейнесі мен сарғайып сағынған кішкі баланың бейнесі. Бала өзінің әкесіне хат жазу үстінде, анасы баласына шұлық тоқу үстінде. Және де үйдің қазіргі қазақтарында бөлмелері қазақи бөлме, құрақ көрпе, құрақ жастықтар, және құрақ көрпешелер, киіз кілем, ер тоқым, самаурын беленген тамашаласаңыздар болады. Биылғы 2017 жылды біздер ата-бабалар аманаты елдік пен ерлік, бірлік пен ынтымақ деген үлкен айдарды алып, сол айдар барысында түрлі ауқымды іс-шаралар өткізуді жоспарлап отырмыз. Оның бір дәлелі, айғағы десек болады. Әр айдың екі сәрсенбісінде біз айтулы бір тұлғамен сәрсенбілік сырласу сағатын ұйымдастырып, біздің оңтүстік Қазақстанға өзінің еңбегімен, елдігімен танымал болған үлкен бір айтулы тұлғамен кейінгі жастарды, ұрпақтар сабақтастығы ретінде жастарды жаңағы үлкен тұлғалармен байланыстырып, сол кісілерді сырластырып, сол кісілердің бойындағы патриоттық сезімді, отан сүйгіштікті, елдікті, ерлікті біз жастарға үлгі етуіміз керек, насихаттауымыз керек. Сол мақсаттарды біз сәрсенбілік сырласу сағатын ұйымдастырып, қазіргі таңда жалғасын тауып жүріп келе жатыр. Біз барған күн сәрсенбі болғандықтан тұрақты өтетін бұл кездесу де жалғасын тауып жатыр екен. Бұл жолғы сәрсенбілік сырласудың қонағы оңтүстіктің ақсақалы әйгілі Мұхтар Әуезовке шәкірт болған, биыл 90 жасқа келіп отырған жазушы Еркінбек Тұрысов болды. Жасы біразға таяса да әлі тың, қимылы ширақ қарияны көріп қуанып қалдық. Бүкіл қазақ елінің тарихы, дастандары, жырлары барлығы біздің осы Орта Азияның оңтүстігінен басталады. Тегінен-тегін айтылып жүрген жоқ, айналайын, оңтүстік еліміздің ұйытқышы деп. Мен енді біз енді облысымыздың 85 жылдығы деп, сонда Нұрекен бәріміз 80 жылдық тарихын білеміз. Бұл ел осы өткен замандардың өзінде ата дәстүрін сақтап, арғы замандардан келе жатқан ата-бабаларымыздың өткен жолының барлығын жырғылып өткен ел. Соның барлығын біз құлағымызбанан ұғып өттік. Әңгімелері өте керемет екен, өте жақсы әсерде алып, көптеген студенттер жақсы әсер алып жатыр. Және сұрақтар қойып жатырмыз. Біздің әрбір сұрағымызға атамыз өте керемет жауап беріп жатыр. Мен өзімде сұрақ қойдым. Ол Бауыржан атамызбен кішкентай кезінен бірге өскен екен. Еркінбек ақсақалдан өнегелі әңгімелер тыңдап, сұхбат құрған көпшілік рухани өрісін кеңітіп тарқасты. Ал біз мұражаймен танысу жұмысын одан әрі жалғастырдық. Бұл біздің 3-4 залымыз Ауған залы деп аталады. Бұл зал Ауған соғыс ардагерлеріне арналған. Бұл соғыстың не себепті болғанын әлі ешкім білмейді. Мақсатсыз соғыс деп аталады. Кім жеңіліп, кім жеңілгенін белгісіз. Осы соғысқа оңтүстік Қазақстан облысынан 2168 жас бозбала аттанып, 21-і сол жерде қаза болып, бірі қаза тапқан. Ал қазіргі таңда 10 мың ауған соғыс ардагерлері бар, оның 3 мыңдайы мүгедектер. Осы ауған соғыс ардагерлерінің фото бейнелері, орден медальдары және ауған соғыс шеліндегі киген әскери киімдері бейнеленген, көріп тамашаласаңыздар болады. Әр ғасырдың өзінің шайқастары болып жатыр. Сол шайқастардың барлығының ерлігін осы музейге келу арқылы біз жастарға насихаттап жатырмыз. Сол себептен де біздің музейге келушілердің барлығы ерекше әсерге бөленіп кететіні сөзсіз. Жүрегінде ерлік бар, сыр таным бар, ақиқатпен атырған нұр таңын дәл. Қайратымен бойдағы кең даланың шаңға көмген көмбесін тұлпарылдар. Иә, қайраткерлік ерлік. Бұл бізге бабадан қан мен келген қасиет. Осы қасиеттерді бекем ұстансақ қана
елдігімізді, теңдігімізді сақтай алмақпыз. Алайым еліміз аман, жұртымыз тыныш болғай. Бұл ордалы оңтүстік, бұл шырайлы Шымкент, бұл үшінші мегаполис.